Қонаевта Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің кезекті 33-ші сессиясы өтті. Алматы облысы ең көп ұлтты облыстың бірі. Өңірде 105 этнос өкіл тұрады. Ассамблея жанынан құрылған 26 этномәдени бірлестік пен 146 аналар кеңесі, 141 ақсақалдар кеңесі қызмет етеді. Тағы 26 қоғамдық медиатор жұмыс істейді. Кезекті сессияның күні тәртібінде екі тақырып құралды. Негізгі мәселенің бірі ұйғыр және еңбекші қазақ аудандарындағы этнос аралық келісімді нығайту. Сонымен қоса ассамблея мүшелерін ротациялау жайы. Ұйғыр ауданы мен еңбекші қазақ ауданында ең көп этностар шоғырланған. Сол себептен екі ауданның баяндамасы тыңдалды. Шараның мақсаты жаңа ассамблея мүшелерін қабылдау. Бұрындары 12 адам болса, қазір 10 адам қосылды. Ассамблея мүшелерінің жалпы саны 22-ке жетті бүгінгі күнде. Жиында Алматы облысы Қазақстан халқы ассамблеясы кеңес төрағасының жаңа орынбасары сайланды. Айта кетейік, Қазақстан халқы ассамблеясының өңірлік кеңесінің төрағасы облыс әкімі болып табылады. Ал орынбасары жыл сайын сайланады. Биыл Алматы облысы Күрт этномәдени орталығының басшысы Гамзе Гайдаров орынбасары болып сайланды. Оның орнына татар башқұрт этномәдени орталығының бұрынғы орынбасары Эльдар Юлдабаев келді. Біздің ең бірінші жоспарымыз ассамблея үйінің мәселесін шешу. Қазір біздің облыс орталығында этнос өкілдерінің бас қосатын орны жоқ, сондықтан басты назарды осы мәселеге аудармақпыз. Бұғанға дейінде жүргізіліп келе жатқан жұмыстарды ары қарай жалғастыра береміз.